Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 21-25 қыркүйек аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев орталық аппарат пен аумақтық департаменттердің қатысуымен жедел қызмет бойынша онлайн кеңес өткізіп, тиісті тапсырмалар берді. Агенттік төрағасы Алматы қаласында Транспаренция Қазақстан қоғамдық қорының қамқоршылық кеңесінің мүшелерімен және бірқатар халықаралық ұйымдардың өкілдерімен кездесіп, оларды агенттік қызметінің нәтижелерімен және жемқорлыққа қарсы жаңа заңнамалық бастамалармен таныстырды. Евгений Жовтис, Ольга Шиян, Тамара Калеева секілді қоғам белсенділері агенттіктің жұмысын оң бағалап, жемқорлыққа қарсы саясатты жетілдіру бойынша ұсыныстар берді. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Павлодар және Қарағанды облысының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Еске сала кетсек, агенттік төрағасы азаматтарды апта сайын, ал төрағаның орынбасарлары мен аумақтық департамент басшылары күн сайын қабылдайды. Агенттік қызметкерлерінің еңбегін бағалау және алдағы қызметтеріне серпін беру мақсатында туған күн иелеріне агенттік төрағасының арнайы құттықтау хатын жолдау тәжірибесі енгізілді. Ведомство басшысы орталықтағы және аумақтардағы жеке құрамға кірмейтін еден жуушы, аула сыпырушы және жүргізуші секілді қарапайым жұмыскерлерді назардан тыс қалдырмай, оларға арнайы құттықтаулар жолдауда. Бүгінгі күнге дейін еңбек шартымен жұмыс істейтін 74 жұмыскерге төрағаның арнайы құттықтауы тапсырылды. Бұл шара күнделікті қызметте елене бермейтін жұмыскерлердің еңбегіне құрметпен қарауға, ұжымда сыйластық пен моральдық-психологиялық ахуалды жақсартуға ықпал етеді күтілуде. Төрағаның бірінші орынбасары Олжас Бектенов бастаған Қазақстан делегациясы Францияның Страсбург қаласында өтіп жатқан Еуропа кеңесінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы мемлекеттер тобының 85-ші пленарлық отырысының ашылуын онлайн режимде қатысып, ГРЭКО-ның толық мүшесі ретінде отырысқа қатысушыларға арнап құттықтау сөз сөйледі. Іс-шара 25-ші қыркүйекке дейін жалғасатын болады. Агенттік ашықтық және қолжетімділік қағидаттарына сәйкес азаматтық қоғамды жемқорлыққа қарсы іс-қимылға кеңінен жұмылдыруда. Енді агенттіктің апта сайынғы аппараттық кеңестеріне орталықтағы және аумақтардағы барлық консультативті кеңес институттары қатысып, өз ұсыныстарын бере алады. Сондай-ақ Антикордың тәртіптік комиссиясының және мемлекеттік сатып алу жөнінде конкурстық комиссиясының құрамына да қоғам белсенділері енгізілді. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында арнайы мониторинг тобының мүшелері Марат Башимов пен Болат Қасымовтың, сауда және интеграция вице-министрі Сим Жанасованың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Сондай-ақ Антикор Ньюс жобасының аясында электрондық браслеттерді қолдану және агенттіктің ашықтығы мен оның қызметіне азаматтық қоғамды тарту туралы агенттік қызметкерлері мен қоғамдық бірлестік мүшелерінің қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Осы аптада Антикор Лайф жобасының тікелей эфиріне Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаев, Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғани Есқалиев пен Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамедов қатысып, өзекті сұрақтарға жауап берді. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 100-ден аса сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 122 тікелей эфир өтті. Агенттіктің бизнес пен инвесторларды қорғауға арналған PBI жобасының аясында кәсіпкерлерді жемқорлыққа қарсы қолдау және бизнеске жағымды жағдай жасау мақсатында Шымкент қаласы мен Алматы, Маңғыстау, Солтүстік Қазақстан облыстарындағы аумақтық департаменттерде жергілікті мемлекеттік орган басшыларының, инвесторлар мен өңірлік кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің қатысуымен кеңестер ұйымдастырылып, жаңа келісімдерге қол қойылды. Алматы облысының Еңбекшіқазақ ауданы мен Маңғыстау облысының Бейнеу ауданында мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік үлгідегі әкімдіктер ашылды. Осы аптада қарамағындағы қызметкері сыбайлас жемқорлық қылмыстарын жасаған үшін басшыларының отставкаға кетуі мен тәртіптік жауапкершілігі туралы заңнамалық нормаға сәйкес Текелі қаласының әкімі Бақтияр Өнербаев қызметінен босатылды. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 278 тікелей эфир өткізіліп, 130 мыңнан астам адам қамтылды. 249 кездесу ұйымдастырылып, 74 түсіндіру видеоролик жарияланды. Қылмыстық іс жүргізу кодексінің 203 бабы негізінде қылмыстық және басқа да құқық бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің қорғаныс, ветеринарлық-санитарлық сала мен көлік инспекциясына қатысты ұсыныстары Алматы, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарында талқыланды. Осы аптада агенттік жанындағы ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Ырза Тұрсынзада мен штаб мүшесі Арман Бердалин Павлодар мен Шығыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен барып, мемлекеттік органдармен, қоғамдық бірлестік өкілдерімен, еңбек ұжымдарымен кездесіп, жемқорлықтың алдын алу мәселелері мен парасаттылық идеологиясын талқылады. Сондай-ақ Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарындағы ақпараттық ағарту штабтары өңірлерге барып, еңбек ұжымдарымен кездесулер өткізді. Агенттіктің Нұр-Сұлтан, Шымкент қалалары мен Батыс Қазақстан, Маңғыстау облыстарындағы аумақтық департаменттері дәрі-дәрмектердің бағасын көтеру фактілерінің алдын алу мақсатында өңірлердегі дәріханалардың басшыларымен кездесу өткізді. Ақтөбе облысында агенттік жанындағы Ақтөбе адалдық алаңы мен мүдделі мемлекеттік органдар бірлесіп жүргізген мониторинг нәтижесінде дәрі-дәрмек бағасын бірнеше мәрте көтерген 5 дәріхананың қызметі тоқтатылды. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 21-25 қыркүйек аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.